12 жасқа толған балаларға арналған. Ассалому алейкум. Асыл дінімізді тәрбиенің рухани тірегі санайтын көрермен арнамызда Иман Нұры дүниетанымдық бағдарламасы студиямыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Әділханова Эльмира Қайырғалиқызы, Ихсан қоғамдық бірлестігінің психологы. Қош келдіңіз. Бүгін сізбен бірге әйелдің рухани дамуы жөнінде сұхбат өрбітейік. Жалпы адамның материалдық құндылықтарының қанағаттандырылуы деген дүние бар. Толасуы дейді ғой енді. Материалдық тұрғыдан біз дүние жинаған адамды немесе басқалайды адамдарды бай деп қарауымыз мүмкін сыртқы пішініне қарап. Енді адамның әйел азаматтарының соның ішінде рухани кемелдігі дегенімізді қалай түсіндіресіз? Рахмет сұрағыңызға. Бұл өзі психологияда Масло пирамидасы деген арнайы бір тұжырым бар. Шағын ғана айтып өтсем, жаңа сіз айтып отырған материалдық құндылық деп жатырсыз ғой. Кез келген адамның бұл өмірге келгеннен кейін бес қажеттілігін атап көрсеткен осы жерде ғалым. Ол біріншісі ол физиологиялық қажеттілік деген. Яғни ішіп жесем, тамағым деген сияқты, иә. Одан кейін қауіпсіздік қажеттілігім болса, үшіншіден әлеуметтік қажеттілігім болса, белгілі бір қоғамдық ортаға тиесілі болу. Мысалға оқушылар болса, белгілі бір бокс мүшесінің мүшесі деген оған сондай бір қажеттілік керек, иә. Мысалы, сенші сынып оқушысы деген сияқты. Содан кейін не дейді, адам көптің бірі болып жүре бергісі келмейді, ол уже атақ абыройға ие болғысы келеді. Онымен санасқандар жақсы көреді, сөйтіп атақ абырой қажеттілігі туады. Содан кейін барып адамның рухани кемелдену қажеттілігі келеді дейді. Яғни төменгі сатыларды өтегеннен кейін барып адам рухани кемелдену деңгейіне өтеді екен. Мысалға, ішіп жемін таба алмай отырған адамға сен рухани дамы, білім ал, өсуің керек, қоғамдың деңгейін көтеруіміз керек деп талап қоя алмайды екенбіз. Сондықтан да оның біріншіден физиологиялық материалдық қажеттіліктен өтелу себебі де осында. Рухани азық ретінде біз кітапты мысал етеміз ғой. Әйел азаматтардың осы кітап оқуы, жалпы әдебиетке келуі жөнінде көзқарасыңыз қандай? Мен де бірінші мамандығым өзі филолог, қазақ тілі әдебиеті пәнінің мұғалімімін, гуманитарлық ғылымдар магистрімін. Бірнеше жылым осы тілді зерттеуге, әдебиетті зерттеуге, оның ішінде студент кезімде мысалға республикалық олимпиадалардан бас жүлде әкеліп осындай белгілі бір маман ретінде қалыптасуыма үлкен септігін тигізді. Және ең бірінші бұл нәрсе, мен ойлаймын, енді барлығы бірдей филолог болуы шарт емес, бірақ отбасында әрбір ата ана, соның ішінде бала тәрбиесіне жауапты ана, баланы кітап оқуға қызықтыра алу керек. Маған да ол өзімнің анамнан келді. Әйелдердің эмоционалдық интеллекті жөнінде не айтасыз? Енді бұрын бұған дейін адамдар интеллект деген нәрсені, бақыт деген нәрсені, ең бақытты адам кім дегенде білімі бар, ақылы бар, тағы не бірнеше дипломы болса, жоғарғы оқу орнын бітірсе, магистр болса, кандидат болса, осы нәрсемен ғана өлшеді. Осыны ғана бақыт деп санады. Қазіргі ғалымдар, психолог ғалымдар зерттеуінше, ең бақытты адам ол эмоциясын басқара алатын адамдар дейді. Өйткені қазір көбісі не істеп жатыр, қаншалы жерден ол, мысалға айтамыз, зиялы адам, білімді адам, диплом бар адам деп бағалаймыз ғой, неге осылай жасайды, неге дөрекілік көрсетеді деген сияқты ренжіп жатамыз. Бірақ ол адам онша қанша жерден білімі болса да эмоциясын басқара алмайтын болса, қоғамда адамдармен қарым қатынасы қиындай береді. Сіз өзіңіз эмоциямды басқара алатын психологпын деп санайсыз ба? Иә. Қандай дәлелдер келтіресіз оған? Мысалы, қарапайым өмірде оңаша қалғанда ойланасыз ғой. Иә, бұл оңашалану деген әрекет өте жақсы, және бүгінгі қоғамда кез келген адамға қажет амалдардан деп санаймын. Өйткені біз көбіне сол оңашаланбаймыз. Біздің қолымыздағы телефон, гаджет, интернет дегеннің барлығы адамды оңашаланудан ажыратып жатыр. Яғни бір дүрбелеңге ілесіп жүру. Жаңа сіз айтып отырған материалдық дүниенің құндылығы неге қазір шарықтап жатыр? Өйткені әлеуметтік желіде миллионер болу, бай болу, саяхаттау, ел көру, жер көру, бірінші сен тіпті әйелдердің өзінде сен декретте отырып миллионер бола аласың деген сияқты осы нәрселер күнделікті насихатталып жатырғаннан кейін, бір сөзбен айтқанда
байлықтың, бақыттың барлығы дүниемен ғана өлшеніп жатыр ғой. Көп насихатталып жатыр осы нәрсе. Енді ол бай болма деген нәрсе емес, байлық керек емес, жақсы тұрма деген нәрсе емес. Бірақ ол жерде белгілі бір шек, орта, кімнің мүмкіндіктері қандай деген нәрселер жеке адамға, жеке тұлғаға қатысты көтеріліп жатырған жоқ. Жалпы бір көпшіліктің дірбелеңінің соңынан ілесу деген нәрсе болып жатыр. Ал мен айтар едім, ең бірінші адам жансыз жақсы айтыңыз. Оңашалану деген нәрсе адам топтық санаға ілесіп кетпей, ең бірінші жеке тұлға ретінде оңашаланып, мен не қалаймын, мен не істеп жүрмін, бүгінгі істеп жатырған тірлігім дұрыс па, бұрыс па деп өзіне өзі сұрақ қойып, оңашаланып, қазіргі әрекеттеріне бір есеп беріп алып, әрі қарай қадам басып отырса, құп-құп болады. Эмоционалды интеллекті сақтау үшін белгілі бір оқу маңызды емес дедіңіз ғой. Оқумен ғана шектеліп қалуға болмайды дедіңіз. Басқа қандай дүниелер бар сонда? Не істеуіміз керек? Тәрбиеге мән беруіміз керек пе? Иә, өзіңіз сұраққа да бір жағынан өзіңіз жауап беріңіз. Өйткені бұл бала кезден келетін әдеттер. Ата-ананың эмоциялық интеллекті отырып алып арнайы кітаптарды оқу шарт емес, ол ғылыми кітаптарды оқу жеңілді емес, арнайы маманның көмегі болмаса, қарапайым ана бірінші өзінің эмоциясын басқара алу керек. Мысалға, әйел адамдар ересектер дейікші, басқаларға шығара алмаған эмоцияларын көрсете алмаған, оның ішінде негативті эмоцияларын, агрессия, ашу, дөрекілік деген нәрсені әлі келетін балаға шығарып жатады. Сондықтан бала, мысалға баланы ашуланып тұрып, әйел не істеді, баласын қағып жіберуі мүмкін, сабақ дұрыс оқымадым деп ұрсуы мүмкін, ал бала түсінбейді, неге мамам ашуланып жатыр, мен не істеп қойдым деп кінәсін түсінбей қалуы мүмкін. Кейін ол да сол жерде не шығады, агрессивті бала шығады. Демек, мұндай жағдайлар отбасынан басталуы мүмкін. Отбасынан, кез келген нәрсе. Ол баланың психологиясына әсер етеді ғой. Иә, кері әсер етеді. Барынша ана не істеу керек? Ана барынша салмақтылыққа, сабырлыққа және тыныш күйде болуға ұмтылуы қажет. Эмоционалды күйде, тыныш күйде. Біздер, мынау айтып жатырмын ғой, әйелдердің өзі үйде отырған жағдайын өзіне не істейді? Қазір қоғам деген тек қана сыртқа шығып көшеде жүру емес, иә, интернеттің ішінде, инстаграмға кіріп кетсеңіз де қоғамның ішіне кіріп кетесіз. Сол сияқты әлеуметтік желіде неше түрлі қызылды жасылды әлемді көріп алғаннан кейін реальность дейді ғой. Қазіргі күйіне қарасам, мына жақта бала жылап жатыр, мына жақта тағы бір шаруасы келіспей жатыр дегенде сөйтіп міне қиялға еріп беріп кетіп реалдық өмірден алыстап кетеді. Сонда реалдық өмірге қайтарып алған жаңағы балаға ашу келіп оны қағып жібереді, иә, сөйтіп қиялына қайтадан кету үшін. Сондықтан да ең бірінші бәрі анадан басталады. Енді қоғамның да бүгінгі тыныс тіршілігінен қалыс қалмауымыз керек қой. Қандай мағынада бұл сұрақ? Бағана айтып жатырсыз, әлеуметтік желіге кіріп кетеді деп жатырсыз. Мен белгілі бір уақыттарда әлеуметтік желіге де көңіл бөлгеніміз дұрыс шығар деген ой ғой. Иә, әлеуметтік желіні қолдануға болмайды демедім. Өзім де қолданамын қажет жерлерінде, иә. Көбіне білім алу бағытында. Бірақ соны тиімді қолдануымыз керек. Тиімді қолдану және уақытқа мән беру деген нәрсе бар. Мысалға мен өзім апта сайын әлеуметтік желіде, соның ішінде инстаграмда статистика қарап отырамын. Маған орта есеппен өзі шығарып береді, бір аптада осынша сағат сіз күніне инстаграм қолданасыз деген сияқты. Сөйтіп мен өз өзіме есеп беріп отырамын. Ал өзіңізге есеп бермесе, адам жаңағыдай бір кіріп кетсе, жаңағы тикток бар, рилс дейді, видео, тіпті оны қарасаңыз, қаншалықты маған қажет немесе қажет емес деген сұрақта қоймаймыз да, сол дүниенің ішіне кіріп кетіп, бос уақыт өткізіп, тіпті сағаттап уақыт өткізіп отыруымыз мүмкін. Кітаптан білім алған мен тәрбие ала алмау мүмкін дедіңіз ғой. Діни кітаптардан тәрбие алуымыз мүмкін бе? Білім деді, кітапта сақталып, ұстаздардан алынады. Біз кейде кітаптан тікелей өзіміз буквально дейді ғой, оқып аламыз да дәл сол күйінде түсініп алып, соны өмірде жүзеге асырғымыз келіп жатады. Ал бірақ ол қаншама сол жаңа сайтта отырған діни кітаптардың өзінде, ол Құран аяттары болсын, хадис шарифтер болсын, оның қаншама том-томдаған тәпсірлері, шарықтары, түсіндірмелері, ол заманда, ол қоғамда осылай айтылған болса, бүгінгі біздің қоғамымызға сәйкес оны қалай қолдануымыз керек? Қалай? Ол кезде интернет деген болған жоқ мысалға да. Ал қазіргі сұрақтарға біз қалай жауап табамыз? Бұның барлығын біздер кімнен аламыз? Ұстаздан аламыз, бүгінгі күннің ғалымдарынан аламыз. Арнайы жаңа муфтият дейміз ғой, өзіміздің діни басқарманың бір үкімдері болады. Бүгінгі қоғамға, мемлекетімізге сай айтылған, соған қарай сүйеніп алуымыз керек. Ал кез келген қолма түсті екен, немесе дүкенде сатып жатыр екен, немесе тіпті қазір кітапты адамдар қайдан алады? Әлеуметтік желілерден. Авторы оның танымайды, білмейді, рұқсат етілген ба біздің елімізде, етілмеген ба, оған көп мән бермейді. Сөйтіп бір белгілі бір идеологияның соңында соның құрбаны болып
жүру мүмкін. Енді мұндай ойлар көбасын сөзіңізді бөлейін, бағын айтып жатсы, әлеуметтік желден жүктеу алады деп, Құран кітаптан көп кездесу мүмкін. Қазір біз көбасы жастар осы Құранды оқысы келіп, қазақша баламасыңыз дейді ғой. Бірақ оның неше түрлі, не бір нұсқалары бар? Құранның баламалары жоқ, Құран ба, Құран, иә? Қазақша жазылған аудармалар деген бұл? Иә, Құран ол өзгерсіз сақталған кітап. Енді аудармаларында да араб тілінің кейбір сөз мағыналарын біздің тілге аудару кедет қиын болып жатады. Бізде тіпті жоқ сөздер болуы мүмкін, иә? Сондықтан да ол Құранның аудармаларын аятты да тікелей тек қана аудармасынан оқып алып соған амал етемін деу, ол кейде адамды жаңағыдай адастырады деп айтпай қойын, бірақ қиыншылыққа апарып қалады. Кейде өз өмірін өз қолымен өзі қиындататын жағдайға апарып қалады. Сондықтан да ол әсіресе Құран ілімін ұстаздан алу керек. Өзіңіз айтып отырған бұл жерде де бағдар керек қой адамға. Иә, бағдар беретін адам ұстаз ғой. Сіз үшін арзан мамандықтар деп, қандай мамандықтарды айта аламыз? Енді жаңа әйелдің рухани дамуы деп бастадық қой, бұрынғы кездері жастар, талапкерлер, 11 бітірейін деп жатырған армандайтын еді. Осындай, мысалы, Астанада оқысам, шетелде оқысам, осындай мамандық иесі болсам, бұрын жаңдай магистр болсам, кандидат доктор болсам деген сияқты армандар болды. Белгілі бір қоғамға қажет мамандықтарды игерсем, соларды игеріп келіп, бәсекеге қабілетті маман болып, өзімнің еліме, жеріме, қоғамыма пайдалы болсам деген сияқты. Бір уақыттар өзіңізде армандадыңыз ғой? Иә, өзімізде сол кездің тілектеріміз. Қазір енді бүгінгі күні мамандық деген нәрсе интернетте 3 күнді курс оқып маман болу, 1 апта оқып алу, 990 теңгенің марафоны, курсы, сертификат алу деген сияқты өте жеңіл болып кетті. Енді мен бұны айтпаймын, бұл нәрсе дұрыс емес, болмайды деген нақты ұстаным жоқ. Мысалға кондитерлік курстар оқиды, қыз балалар өздері үйден торт пісіріп, соны сатып, не істеп жатыр, тірлігіне де пайдасы бар, үйіне де пайдасы бар деген сияқты бір мамандар игеріп жатыр. СММ мамандары деген қазіргі бүгінгі бұрын болмаса да қазіргі күнде өте қажеттілік тудырып отырған мамандық иелері шығып жатыр. Мен бірақ барынша айтар едім, әсіресе мынау талапкерлерге барынша білімді толық алып, 3 күндік, 1 апталық жеңіл нәрсеге үйренбей, білімді түбіне дейін зерттеп алу керек. Бұны не үшін айтып жатырмын, өйткені психолог ретінде де өзіме көп келеді адамдар. Сонда мынадай сұрақ көп. Мен өзімді таба алмай жүрмін. Мен кім, не қалайтынды білмеймін, немен айналысатынды білмеймін. Бітірген мамандығым, мысалға, техникалық или дизайнерлік мамандық немесе. Қазір СММ оқып жүрмін, бір жағынан көрпейде деген деген сияқты, әр нәрсенің басын бір шалып, өздері шатасып, қиналып жүрген адамдар көп. Адам өзін-өзі таппайды, адам өзін-өзі жасап шығарады. Белгілі, адам ең бірінші мамандық таңдағанда өзінің қабілеттерін анықтайды. Менің қолымнан не келеді? Қолының өнері болмаса, отырып, ұзақ уақыт отырып, тігіп, әсемдеп, әрлеп-сәрлеу оның қолынан келмейтін болса, оған бармай қояды. Оған оның бағыты мектепте болады ғой, бір жоғарғы класқа келгенде бөлет балаларды. Жаратылыстану бағыты, бір математикалық, физика бағыттарына және гуманитарлық бағыттар. Бізді өсетіп оқытты, біз мысалға гуманитарлық бағытта болып, сол бағытта өзімізді шыңдадық. Өзімізді жаңағыдай не қалаймын деген сұраққа өзіміз жауап алдық. Кім боламын деген сұраққа да өзіміз осылай жауап таптық. Сондықтан да ол біреу келіп сіздің қолыңыздан жетектеп тауып беретін нәрсе емес. Әркім өзінің ішіне үңіліп, менің қолымнан не келеді, қандай қабілеттерім бар, қандай қасиеттерім бар және кім болғым келеді деген сұраққа өзі, жаңа сіз айтқандай, оңашаланып өзі жауап таба алады. Уақытты дұрыс жоспарлау деген бар. Әріге бармай қояқ, өзіңіздің жеке өміріңізде мысал келтірсеңіз. Мысалы, өзіңіз уақытты қалай жоспарлайсыз? Мен уақытты, кешкілік уақытты жоспарлаймын. Ертең не жасаймын деген сұрақ тұрады менде. Ертеңгі күнімді жоспарлау арқылы мен кейде өзімді бос
жаңа айтып отыр ғой, интернетте бос бір шаруаларға уақытымды алмас үшін алдын ала жоспарлап отырамын. Бірақ жоспардың барлығы бірдей орындала бермейді. Кейде осы енді көбіне қыз келіншектермен жұмыс істегеннен солардан мысал келтіремін. Біз шамамыздан артық жоспарды құрып қоямыз, күні бойы мынаны бітіремін, осыншама кітап оқимын, бір жылда бірнеше кітап оқимын деп мысалға бір күндік жоспар бар, апталық, жылдық жоспарлар бар, иә. Шамамыздан тыс нәрсені қойып, соған жете алмадым деп ақырында өзін кінәлау деген сезімге айналып келеді. Сосын тағы не шығады, оның артынан не мен жалқаумын, менің қолымнан келмейді, мен жасай алмаймын, немесе өзім басқа біреумен салыстырып, анау жақсы, мен жаманмын деген сияқты арты осындай жаман әдеттерге алып келуі мүмкін. Сондықтан да шамамыз келетін нәрсені жоспарлаймыз және маған не қажет? Қажет па маған, қажет емес па деген сұраққа жауап іздеймін. Өйткені біздің миымыз өзі автоматты түрде кез келген жаңа ақпарат келген уақытта үш сұрақ қойып үлгереді өз-өзіне. Біріншіден, бұл маған жаңа ма, ескі ма? Жаңа болса алады, ескі болса құлық танытпайды. Екінші сұрақ, бұл маған қауіпті ма, қауіпсіз ба деп сұрайды екен өз-өзінен. Қауіпсіз болса тағы ол ақпаратты алады. Фильтр ғой енді бұның барлығы, сүзгі, ақпаратты сүзгі. Немесе болашағы бар ма, жоқ па деген секілді ғой. Үшінші сұрағы ол, бұны мен қорыта аламын ба, қорыта алмаймын ба деп сұрайды екен. Мысалы қараңыз, қаншама адамдар өміріме қажет қой, жұмысыма қажет қой деп ағылшын тілін бастады. Бірақ бәрі сол алғашқы бастауышта кезеңнен шыға алмай қалды. Не үшін? Өйткені ми оны қорыта алмайды да. Туған тілі, бала кезден үйренген нәрсе болмай, оған көп еңбектену керек, сол үшін оны қорыта алмай жатады. Бірақ ми өз-өзіне бұл маған қажет па, жоқ па деп сұрақ қоймайды екен. Бұны біз саналы түрде өз-өзімізге қойып, жаңағы жоспар жасау барысында да қажет нәрселерді алып, қажетсіз нәрсені өзіміз ысырып қойып отыруымыз қажет. Мүмкін құлшыныс та керек шығар бұл жерде. Қалай ойлайсыз? Құлшыныс дегенді қазір мотивация деп айтып жүр ғой көпшілігі, иә. Көпшілік жақындап кетсе, мотивация беріңізші маған, білім алуға, ЕНТ-ға дайындалуға, немесе бір қарапайым өмір сүру үшін біреудің мотивациясы керек деп ойламаймын мен. Ол адам жаңағыдай өзін табылмай жүргендерден шығар, егер біреуден құлшыныс, біреуден мотивация күтетін болса. Бұл өмірдің өзі құлшыныс дер едім мен. Адам өмірді жақсы көру керек, және сол жақсы көруі, сол махаббаты оған күнделікті таңертең ұйқыдан тұрғанда құлшыныс болады. Психолог мамансыз ғой, алдыңызға келген азаматшалардың, әйел азаматшаларымыздың басым көпшілігі қандай мәселемен келеді? Көпшілігі осы рухани даму мәселесіне, мысалға білім алғым келеді, қанша мерет бастаймын, бірақ жарты жолдан тастап кете беремін. Себебі неде деп осындай сұрақ береді. Себебі неде екен? Себебі ол жерде мақсат жоқ. Жаңа айтып жатырмын, көпшілікке ілесу ғана бар, жұрттың бәрі оқып жатыр, мен де оқиын деген. Бірақ миға нақты өзінің мақсаты болу керек. Мен бұл білімді не үшін алып жатырмын? Қарапайымызда психология білімі бұл маған не үшін қажет? Бірінші өзіме қажет, және мен оны ертең балаларыма да қолданамын деген сияқты. Немесе қоғамда жүргенде адамдармен дұрыс қарым-қатынас құру үшін қажет деген сияқты. Кез келген нәрсені істерде адамға мақсат керек. Мақсат деген қарапайым тілмен түсіндіретін болсам, ол сіз үйден шығып, таңертең автобус аялдамасына барып, қандай автобусқа мінетініңізді біліп тұрған сияқты ғой. Таңертең ұйқыдан тұрдыңыз, автобус аялдамасына келген уақытта жұмысқа барамын деп, мысалға 24-ші автобусқа міндіңіз. Баратын жеріңізді білесіз, соған қарай бағытталасыз, иә, соған қарай жүресіз. Сол сияқты таңертең тұрдыңыз, мақсатыңыз жоқ, бүгін не өмір сүрем, не ішем, қайда барам деген жоспарыңыз жоқ. Онда әйтеуір телефонның ішінде біреудің мақсаттарын орындауға өміріңіз кетеді деген сөз. Енді діни бағдарламада сұхбат өрбітіп отырып қой, ащы да болса айту керек, жастарымыздың көбісі, жасөспірімдері кейде намазға келіп жатады да, белгілі бір себепсіз де, себеппен де үзіп кетіп жатады. Әлмен қарай жалғастырмай. Мұның өзінде мақсат жоқ деп айта аламыз ба? Иә, біз енді кеше ғана мына республикалық ақпараттық тобымен бірге Қарағанды, Орал облысында, кеше мінекей дүйсенбіге дейін Ақтөбе облысында ауыл, аудан, аймақтың барлығын аралап, осылай халықпен кездестік. Оның ішінде жасөспірім оқушылар және колледж, университет студенттерімен өте көп кездестік. Енді ол тек сыртынан айтылатын әңгіме емес, жеке солармен сұхбаттасып отырмақ, біз көптеген сұрағымызға өзіміз жауап таптық. Балалардың дінге деген қызығушылығы әртүрлі себептермен келеді, жаңа сіз айтқандай. Бірі отбасында көріп өседі, немесе отбасында кейбір ата-аналар мәжбүрлікпен талап етуі мүмкін. Жасың келді, оқисың деген сияқты. Енді бір балалар бар, отбасында мәжбүрлемесе де, талап қоймаса да, сыртта қасында достарына, немесе интернеттегі бір уағыз насихаттарды көріп, соларға қарап, еліктеп, қызығып оқуы мүмкін. Мінекей бұл да мақсатсыздықтан
негізгі мақсат, оқудағы мақсат, не үшін мен намаз оқуым керек деген әуел сұраққа, намаз деген амал не үшін жасалады деген сұраққа жауап жоқ, жай ғана тек сыртқы формасын алу. Тек қана сыртқы формасында ғана оқып жүру, немесе сыртқы формасында солай киініп жүруге ғана қызыққан бала, ішкі әлемі бос болғаннан кейін оны соңына дейін апара алмайды. Тіпті ересек адамның өзіне де ол қиындық тудырады. Сондықтан да бұл жерге тек фанатизм дейміз ғой, қызығушылықпен емес, ішкі дайындықпен келу керек. Әттеңай деген мәселе туындайды ғой енді осы арадан. Әрине, туындайды, содан қоғамның бөлінуі, тіпті дінге, адамдарға қарап, дінге ауыр сөздер келуі, дін туралы жансақ пікірлердің болуы осындай нәрселерге апарып соғады соңы. Енді тақырыбымызды қорытындылайық, уақытымыз аяқталып қалды. Дінге келген әйел азаматтарға қандай ақыл кеңестер бересіз? Қазір көбісі ақылды сатып алады ғой, иә? Неше түрлі курстар бар, марафондар бар. Мен бірақ айтар едім. Оның барлығы өзіңіз айтып отырғандай арзан білім ғой. Иә. Сондықтан мен айтар едім, ең бірінші әйелдің өзінің ішкі тірегі болу керек. Сол ішкі тірекке сүйенген уақытта адам өз-өзіне сенімді болады. Менің мынау ол дін мәселесі болсын, психология болсын, қоғамдағы басқа да бір жайттар болсын, иә. Тіпті ер мен әйелдің арасындағы қарым-қатынас, бүгін мынау актуалды болып жатырған ене мен келін мәселелері бар, иә, ажырасу мәселелері бар. Бұндай мәселелердің барлығы неден болып жатыр? Жаңағы біздің эмоционалды әлсіздігімізден және де ішкі тіректің болмауынан. Әркім біреуге ілесіп сеніп еріп кетуіміздің салдарынан деп ойлаймын. Сондықтан әрбір адамның ішкі тірегі болса, соған сүйене алса, мен не істеп жүрмін, мен кіммін деген сұраққа өзі жауап бере алса, оны ешқандай дауыл, жел оны қопарып әкете алмайды. Эльмира Қайырғалиқызы, бүгінгі сұхбат үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Барша көрерменнің атынан еңбегіңіз жаңа берсін. Әрдайым осындай әйел азаматтарымыздың дұрыс жолға түсуіне ықпал ете беріңіз. Тәубеге келем деушіге әрқашан уақыт кеш емес. Сондықтан бойымызды рухани кеселдіктен ада етіп, жан дүниемізді иман нұрымен байытуға асығайық. Осымен бағдарламамыз аяқталды. Аман болыңыздар.